Карстердің Қайыршығыстан Орталық Азия елдеріне қоныс аударғанына 80 жыл. Осы датаны оңтүстік кореялық парламент мүшелері мен қоғамдық ұйым өкілдері атап өтті. Кездесуге 1937 жылдың күзінде Қазақстан мен Өзбекстанға мәжбүрлі көшілгендердің ұрпақтары да келді. Кеште Республикалық Корей музыкалық комедия театрының әртістері қатысқан деректі фильм көрсетілді. Бұл фильм кейіпкерлерінің бірі әнші Тамара Пан. Оның вокалдық шеберлігін аргентиналық әнші Мерседес Сосаның даусымен салыстырады. Тамара өмір бойы Алматыдағы Корей театрында қызмет еткен. Депортациялау туралы ол өзінің атасы мен әкесінен естіпті. Қуғын сүргін көрген отбасы Алматы облысына қоныстанған. У меня дед и отец оттуда, и их от голода спасли как раз именно в Казахстане. Атамен әкемді дәл осы қазақтар аштықтан құтқарып қалған. Олар қолындағы бір үзім нанын бір тал бидайын бөліп берді. Атам қыста бидайды тұқым қалып қалып, көктемде бақшасына еккен екен. Қос ел арасында тығыз қатынас орнаған білем. Кореяның көптеген компаниясы Қазақстанмен бірлесіп жұмыс істейді. Болашақта да қазақстандық кәрістер екі ел арасын байланыстыратын алтын көпір болады деген ойдамын.